Шахимат. Қалайша, ат осылай жүрішімеді? Мен мен ойнамастан бұрын ережені жатта алмадым ба? Болды, ашуынды бас. Келесі жолы ұтасын әлі. Жарайды, түйінде келе, Бибарыс бірінші орынға 5000 ұпай, ал Асимай екінші орынға 3000 ұпай. Жалпы ұпай саны қанша? Так, қазір. Асимай, Бибарыс екеуін ең жоғарғы ұпайсыздар. Сенде 23000 ұпай, ал Бибарыста 25000 ұпай. Ал менікі ше? Сенде шамамен 15000 ұпай. Сенде бас жүлдеге таласпақшысың ба? Жоқ ама, мектепте ұсыныс алсам да жетеді. Туф, бір осы екеуін жарысынан көрішпайтын болдық қой. Осы бөлмемізге барайық, ісімізді жалғастырайық. Осы екеуі жарысты деп барлығымызды жинай беремін, қашан тоқтатады екен. Жарайды, кеттік. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсіреміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Туй, анашым, неге ерте оятпағансың? Ой, қайдан білейін мына телефон жасамай қалатын. Тезет такси келе жатыр. Анашым, сіз өзіңіз бар. Кейіне беріңіз, мен мыналар өзім реттеп аламын. Жарайды, дұрыстап сал онда. Тезете ғой. Да. Барлық затыңды жинадың ба? Да. Жүр, такси келіп қалды. Тезет. Жүр. Үлгермей қаламыз. Әрге жанадан келген оқушымын. Пожатты апай ұшаққа жіберген еді. Менің атым Дана. Менің атым Фатима. Сол қаңдық қой жүр лагерді таныстырайын. Мынау біздің асханамыз. Қазір түстің уақытта барлығы шүрге жиналуы тиіс. Барыс лагерде ең ақылды, ең мықты және ұпай көп осы. Қысқасы бұл мистер бірінші орын. Ұпай? Ол не үшін керек? Қысқасы біздің лагерде түрлі сайыстар өтеді. Шахмат, футбол, волейбол, теннис, арқан тартыс. Осылардың ең үздіктері ұпай жинайды. Ал ұпай көп адам басты жүлдені алады. Ал басты жүлдені? Оны өзімізде білмейміз, ол құпия болып қалады делінген еді. Енді сол басты жүлдеге бірден бір үміткер Бибарыс. Сендерде қызық екенсің мен, лагерде сонша қызық нәрсе өткізесіңдер. Оның үстіне бас жүлде. Иә, солай. Бибарыс, мен сені ұтылғанымды мойындамаймын. Кел тағы ойнайық, бұл жолы мен сені ұтамын. Асимай, мен саған ойнамаймын дедім, онысында қазір мен қолым бос емес қояуыш. Бұл Асимай, мен сіз екінші орын. Мен сіз екінші орын? Қалайсыңды? Бибарыс екеуі мәңгі қарсыластар, бірақ Бибарыс үнемі ұта береді, ал Асимай үнемі екінші орын ала береді. Қызық екен. Асимай, қоя салшы оны. Не қыласың? Бибарыс, Асимайға тағы да тесіп көр, мен сені аямаймын. Ал бұл көзайым өзің көріп тұрғандай, оның мінезі ауыр.
Ол мектепте көптеген келеңсіз жағдайларға ұшырап қалған. Сол себепті лагерге келген. Лагерде басшы деген емес, мектепке ұсын сұтып алуға болады. Ол оның соңғы мүмкіндігі. Түсінікті. Екі қыздың аты Амина мен Мақпал. Екеуі сыныпта, немесе көршілер, нақты білмеймін. Ал анау бала Аминаның інісі. Інісі? Қызық, әпкесі мен інісі бірге жүрмеуші мен? Ұлжан, нақты білмеймін, бірақ екеуі бір-бірін ұнатпайтын сияқты, әсіресе інісі. Амина, сен шахматты қатты ойнайтынды білмеппін мәз саған. Жоға, кішкене қатысқаным бар. Сонда да күшті. Пап, мам, қараңыздаршы, мен бүгін олимпиаданың екінші орын алдым. О, жарайсың балам, молодец. Құтты болсын жаным. Жарайсың, менің чемпион балам болмаса, кел жаным, шайыңды ішінде отырып. Молодец. Папа, мама, қараңыздаршы, бүгін биден бірінші орын алдым. Ооо, қаным, қызым, молодец. Ал, құтты болсын, қызым, денің сау болсын, молодец. Тек үйсі орын алай бер, жаным. Бұнау міне, ертең мектепке барып, бірдеме аларсың. Жақсы ма? Кел, жаным, құтты болсын. Ал, қайда кеттің? Кел, шайың түшкен, шай құям, кел. Шайың түшкен. Папа, мен үшін менде орын алдың ғой. А, балам, сен дейтін екінші орын алдың. Келесіде бірінші орын алған кезде, сол кезде берем мен саған. Атанам үнемі Аминаның жетістігін көреді. Неге менікін емес? Оны істеп жатсыңдар мұнда? Фатима, бұл менің анам Нұртас. Лагерге бірге келген біз. Танысқаныма қуаныштым, яғни талқылап отырсыңдар. Ай, жай, Фатиманы лагермен таныстырып жатқаным ғой. Аға, түсінікті. Енді мен де пажиноға кірісуім керек пе? Өй, оны неғыласын, оданша демалсаң, сен лагерге жарыс үшін емес, демалу үшін келдің ғой. Я демал, жазымды өткізуге келдім ғой. Ода дұрыс, мыналарға мән берме. Бұлар бас жүлде үшін жүрмінде, біз өз рақатымыз үшін. Қаласаң біздің клубқа қосыл. Сендердің клубтарың бар? Қандай клуб? Біз негізі қысқаша айтқанда ұйымдастырушыларымыз. Неше түрлі концерттер мен қойылымдар ұйымдастырамыз. Өзімізге қызық болғандықтан осы іспен айналысамыз. Сонда бүкіл концерт сендер ұйымдастырасыңдар ма? Оны қалай істейсіңдер? Так, алдымен талантты балдарын кастингін өткіземіз. Сосын таланттарына қарап номерлерді дайындаймыз. Мысалы, өлен айталатын балдан өлен қосып, домбыра тарталатын балдан күйін қосып дегендей. Кейде қойылымдар қоятын кездеріміз болады. Өзіміз сценарий жазып, соны сахнаға кейін ойнап береміз. Қызық болып кетті ғой. Онда мен де сендердің клубтарыңа қосылайын. Жарайды, біз де қарсы емеспіз. Қане, балалар, жиналайық. Балалар, кешкі жарысқа дайынбыз ба? Иә! Олай болса, біздің кешкі жарысымыз эстафета болып табылады. Әр ұтқан командаға бір-бірден 5000 ұпайдан беріледі. Ал ұтылғандарға өкінішке орай ұпай жоқ. Мен сендер топ-топқа бөліп қойдым. Бірінші топта бізде Фатима, Нұртас, Дана. Ал қалғандарың екінші командасы. Апай, мен Бибарсымен бір командада болғым келмейді. Асима мен тізімді өзгерте алмаймын, сол себепті ойнайсыздар. Асима мен Бибарсын алысқан көрмейтін болдық па? Керемет жаңалық қой мынау. Ал балалар, олай болса дайындаламыз. Сапқа тұрайық. Дайынсыңдар ма? Иә. Бастаймыз.
Ал бірінші команда жеңсеңіз құтты болсын. Жарайт, енді сендерге қарсы тағы бір мықты команда жиналып қалыпты. Ойнайсыздар ма? Ойнасақ, ойнайық! Сендер келсеңіздер, онда ойнайық. Әрине біздің дегендер қолымыздан барлығы келеді. Біздің бе, әлде сенің бе? Ой, асыра сілте берме, бұл жеңіс бәріміздің арқамызда. Бозайым жаңа қыз кім? Мен білмеймін, бірақ лагерге жақында келді деп естідім. Оған бірдеңе істеуіміз керек. Не үшін? Бұлай жалғаса берсе, бас жүлдені сол қыз алып кететін сияқты. Біз оған кедергі келтіруіміз керек. Асима, сен неге бас жүлде қадалып қалдың? Лагерде өмірмен рахаттансай, өзіңге қарсылас іздей бермей. Солай ойлайсың ба? Бірақ мен лагердегі ең үздігі болғым келеді. Жарайды, мен саған көмектесе қоян, бір жоспар құрып алайық. Фатима, қолыңнан көп нәрсе келетін сияқты ғой. Жоға жай спорттық ойындарды жақсы ойлаймын. Бірақ әлгі екінші топ қатты ойнайды екен. Я, ол топ осалмыз. Бүгін қол тимейді, ертең сахнаға шығып, өз театрымызды әлі көрсетеміз саған. Асыға күтем. Ертең мен жазған сценарийларымды оқып, таң қаласың әлі. Амина, сенің мынандай қабілеттерімен бас жүлде сенікі болады ғой? Жоға, маған бас жүлденің керегі жоқ. Мұнда тек лагердің қызықтары үшін жүрмін ғой. Шынмен ба? Бірақ сен досжан ұтуға тырысып жүргендей. Қалай сонда? Білмедім. Айтеру досжан сені жеңуге тырысып жүргенде. Не? Ол менен озғысы келсе оза берсін, маған ол қатты маңызды емес. Бірақ қызық, мен неге мен оны байқамағам? Білмеймін, жатамыз-ау, ұйқым келіп жатыр. Жатсақ жаттайық. Кетті мәне? Я, ұйқыда қанбады ғой. Басым ауырып жатыр. Тұршы енді беті қолымызды жуайық. Жүр, жүр, не болды айқайлап. Көзайым, бүгін не істейміз? Бірден ойлап таптың ба? Не бір ойларым? Айтшы. Бүгін күнтізбен қарап көрдік, сол жерде бәрі жақсы жазып тұр. Соған жоспар істеп көрдік. Жүр кеттік онда. Жоқ-жоқ, ішіңе. Не болып тағы? Немене кебәсі? Бейбарыс, не істеп тұрсың мында? Күнтізбелерді қарап жатырмын. Оны не істейсің? Асима, ертең жүгіруге жарыс болады. Жүгіруден жарыс? Сонда онда мен кеттім. Тоқта, сонда осыны білу үшін ғана келдің бе? Енді алдына не болатынын біліп алып, соған дайын болмаймын ба? Асима, маған ой келді. Бүгін қыздың әлге аяқ киім жастырып кетейік. Жарайды. Ана қыз қайда екен? Жүр тауып келейік. Жүр. Той, кім істеді екен бұны? Кім болушы еді? Досжан ғой әрине. Досжан? Ол шынымен мен қарсыласым болғысы келіп жүр ме?
Солай ақ болсын. Көреміз кім кімнен ұтатын. Қайсыл мен есе алып жатқан. Осында есе бар. Өздерін жасағансыңдар ма? Әрине. Ой, оны қоя салшы. Мұнда кел. Мынаяқтағы ең қызықтылар осы. Таныс қой, мынау күндіздегі достар сахналық қойылымы. Ал мынау достық батыл күш. Мұнда тағы бар, бірақ ең қызықтылары осы. Осының барлығын бір аптал лагерге сыйдырып жатсыңдар ма? Жоға, бізде бір айлық қой апта сайын біреуін қоямыз, осы апта тағы біреуін қою керек. Ол қойылым не туралы? Ол әзіргі құпия болсын. Уақыты келгенде бірге қойылымды ойнап береміз. Жарайды. Көзайым, кілей өші деген сенімсің бе? Елі басқа қай жүрде ол? Болса апайдың кабинетінде болу керек. Қала кіреміз ол жаққа, іште апай отыр ғой. Қа кілей нешін деп сұрап қалады ғой. Менде бір қой бар. Жетір. Апай, апай, балдар төлісіп атыр аняқта. Тездеді, аняқта. Тездеді, қатты төлісіп атыр. Қозайым, таптым. Балалар, мен сендерді мұнда келесі жарыс үшін шақырдым. Алдымызда тұрған дженга ойын білеміз ғой, ә? Жарайды, онда сендерге ойын шартын түсіндірейін. Мына мұнараны таяқшаларын бір-бірден алып, үстіне қоямыз. Басты шарт осы мұнараны құлатып алмау. А, апай-апай, мен білем ғой, мынау TikTok-тағы ойын емес пе? Кәне, кім қарсылас болады? Мен. Досжан, Амина, келе ғой. Жеңем деп ойладым ба? Ал Амина жеңді. Келесі қарсыласатын кім бар? Мен. Асыма, саған не көрінді? Оны қоя берші. Кеттік әлгіске көшейік. Қазір олар ұқтап қалды ма? Жүр барып көрейік. А, айтпақшы, кілейді ұмытпа. Иә. Сен менімен әлде қарсыласқың келіп жүрме?
Karşılaştım. Ben seni karşılaştı görmeyimin. Onda nege jana ұтылып қалдың? Сенің жолың болып кетті. Келер жолы көресің кімнің мақты екенін. Айттым ғой, Әмина ол сенімен қарсыласқа келіп жүр. Көреміз әлі кімнің қарсыласы екен. Фатима қайда кешігіп жатыр ғой? Білмеймін шынымен оның ұйықтап қалатын әдет жоқ сияқты ғой. Ол бүгін жарысқа қатыспайды. Сен оны қайдан білесің? Мен сөзіме сенсем дәл солай болады. Фатима, сен неге оларға айттың? Сеніңізді біліп қояды ғой. Білсе біле берсең не істейді дейсің. Фатима, кеше не айтқанымды ұмытып кеттің бе? Ұмытқан жоқпын, ұмытқан жоқпын. Кеттік, іште жаттығуымыз жасайық. Жерге жапсып қалған ба? Клей? Мынаны кім клейлеп тастаған? Енді жүгіріп жарысуға қатыса алмаймын ба? Фатима, не болды? Барлығы дұрыс па? Барлығы дұрыс. Шынымен сен ұйықтап қалатын әдетін жоқ сияқты еді ғой. Мен ұйқымнан тұрғанда, бөлмемнен шығып бара жатқанда аяғым долға жабысып қалды. Үйтіп-үйтіп көтеріп, жууға алып кеттім. Содан уақытым кетіп кешігіп қалдым. Фатима, сенің аяқ киіміңді әсемайлар жапсырып тастаған. Әсемайлар? Оларға не үшін керек болды? Олар сені қарсылас көріп бастады. Сол себепті сені тоқтату амалын тапты. Фатима, сен бұны жай қалдыруына болмайды. Олар саған қалай істегенде сияқты, біз оларға қарсы жоспар құрайық. Ой, керек емес. Жай оларға барып айтайық, олармен қарсылас болғым келмейтінін. Жоқ, олар сен жай сөзіне сенбейді. Сен де оларға қарсы тұзақ құр. Қандай тұзақ құруға болады? О, маған бір ой келді. Қандай ой? Біз асханадағы апайлардан сұрайық. Біз тамақтар үстелдерге таратып берсек бола ма деп. Сосын? Сосын көзайыммен әсемайлардың тамақтарына тұзбен бұрышық қосып берейік. Ұртас, ол іс артық емес пе? Жоқ, олар өз жазасын алу керек. Сәлеметсіздер ме?
Кузай мен Асимайдын неме отуратын иштели. Балалар, мүмкүн кажет эмес. Жана башкасын алып кел. Сендер ме бұның бәрін жасаған? Кешіріңіз. Енді қайталанбайды. Нұртас, сен ештеңе демейсің бе? Жоқ, ештеңе демеймін. Олар өздері бірін Фатиманың аяқ киімін жабыстырып тастады. Соның кесірінен Фатима жарысқа қатыса алмай қалды. Рас па, Фатима? Иә. Онда олармен өзім сөйлесемін. Бірақ үшеуін жазасыз қалам деп ойламаңыздар. Бүгін тазалыққа үшеуін жауап беретін боласыздар. Түсінікті ме? Бұл жолы мен сені шайға алдырмайын. Келе жатқан қарасындаршы. Арттырайық, тыныш қана өтіп кетсін. Жоқ, біз осылардың кесірінен осы жерді тазалап отқан жоқпыз ба? Жоқ, Нұртас, қоя бер, тыныш қана өтіп кетсін. Тамағымызға тұз қосқандар қалай дәттерің барды? Сендер көз жұп қарасаңыз деп ойлайсыздар ба? Сендерге сол сұрақ. Сендердің Фатимаға істегендеріне біз көз жұп қарасалады деп ойладыңдар ма? Не болса да, сендер артық кетіп тұрсыңдар. Асима, Кузай, мұның барын бастаған сендер, біз тек қана өзімізге керек затты істедік. Сіздер деп тұрсын. Қойыңдар. Әй, мұнда не болып жатыр? Сендерге берілген жазалардың өзі аз болды ма? Қане, жатын бөлмеге барамыз. Тездетіңдер. Осылармен бірден істеу керек. Осылармен қарсы әрекет жасасаңда да өз кінәлерін мойындамайды. Балалар, басқа ештеңе істемей ақ қояйықшы. Менің ұрысқым келіп жатқан жоқ. Мүмкін олардан барып кешірім сұраймыз. Ешқашан! Мен ана Кузайымды кешірмеймін. Жағынан алды ғой тегі. Қалай да өз ішімді аламын. Достар, ең болмағанда өз жөніңізбен жүрейікші. Фатима, өйтіп момын болып жүре беруге болмайды. Бізді басымыздан шығады да бар. Жана дұрыс айтады, бірақ сонда да сен сөзіңді жерге қалдырмай, артық ештеңе істемейміз. Бірақ егер олар өздері бірінші бастаса, біз де оларға қарап тұрмаймыз. Мыналарың есіріп кетті ғой тіпті, орындарына қою керек. Шетел дасай соның бәрі сен қырсық мезіннен. Менің кесірім, Кузайым, сен етіп тұрсың? Иә, сен бәрін адамша істесең, мен саған тым айтпайтын едім. Не деп тұрсың, Кузайым? Не болса да сен мен бірге едің ғой? Иә, мен сенімен біргемін, бірақ сен үнемі өзіңе қарсылас іздеп жүрсің. Мен сені жерге қалдырам, жақсылап ойлан.
Бибарыз, сен мұнда не қылып отырсың? Жатын бөлмеге отырмайсың ба? Мен жай кітап оқиын деп шыққан едім ғой. Бөлмеде басқалар жатып қалды. Жарық қоса алмаймын, осында келіп кітап оқиын дегенмін ғой. Кітап оқыған жақсы ғой. А, Бибарыз. Ішіміздегі ақылдысы сен ғой. Мына біздің көзайым Әсем айдыларды даналармен татуластыршы. Зарайды көмектесермін. Жақсы, онда мен кеттім. Сен де көп ұзамай жат. Зарайды, қайырлы түн. Қайырлы түн. Ал балалар, лагеріміздің соңғы күндері де жақындап қалды. Сендерге лагер ұнап жатыр ма? Иә. Yeah. Олай болса, сендерге келесі жарысымызды жариялаймын. Сендерді нешін сахна алдына жинағанымды біліп отырсыздар ма? Біз Самұрық лагері өнерге қатты көңіл бөлетін болғандықтан, әркім өз өнерін көрсетуге міндетті. Сол себепті бізде концертімізде әркім өз өнерін көрсетіп, өзін көрсетуі керек. Тынышталайық, жарайды, жарайды. Барлығымыз өз өнерімізді көрсететін боламыз. Ең бастысы бізде концертімізде қойылым қойылатын болады. Сол қойылымға тақырып таңдайтын боламыз. Мына кепканың ішінде көптеген тақырыптар бар. Әркім бір-бірден таңдап, сол қойылымды қоятын болады. Қане кім шығады? Мен апай, мен. Фатима, қане келе отшы? Қане біреуін таңдап, ішінде таңдаймыз. Қане ашып, дауыстап оқиық. Әке? Әке? Әке деген жақсы тақырып қой. Менің әкем әкімшілікте жұмыс жасайды. Ал менің әкем мұнайда жұмыс жасайды. Оның ақшасы өте көп. Фатима! Бәрі дұрыс, ештеңе болмады. Фатима, біз сен достарымыз ғой. Бізге кіз келген нәрсені айта берсең болады. Мен кішкентай кезімде әкем жол апатына түсіп қайтыс болған. Кешір, Фатима, білмедім. Ештеңе бей. Амина, менің бір бала кезгі бір арманым бар еді, актриса болғым келетін. Керемет қой, онда сен әлгі балаға барып жазылсай, сені де қойылымға қосар. Амина, сен де менімен бірге жүрші, бірге ойнайық. Мен актрисалық талантымда жоқ қой. Ой, қоя берші, қызық емес пе сахнада өнер көрсеткен? Сендер қойылымға қатыспақсыңдар ма, ол үшін талант керек. Сен неден келіп тұр? Актерлық талант тек менде бар, ал сенің ондай өнеріңе жоқ. А, солай ма? Мақпал жүр кеттік. Екеуміз бірге қойылымға қатысып. Қатысып, бәрібір түк шықпайды. Ол жағын көре жатармыз, кеттік Мақпал. Сымай, сен не айтасың ертең концертте? Білмеймін, көрерміз. Мынау не істеп тұр? Мен сендерге бірді айтуға келдім. Не айтқың келіп тұр? Фатима бар емес па, сонымен татуласқың келмей ме? Біз? Татуласқымыз? Бізге олардың не керегі бар? Не, оны татуласқым келмейді. Бас жүлде, егер сен Фатима татулассаң, мен концертте өнер көрсетпеймін, солай сен бас жүлде ала аласың. Уәде бересің бе? Уәде берем. Сендер не үшін келдіңдер? Мында мазақ қылу үшін келдіңдер ме? Сен не деп тұрсың? Шын мәнінде біз сендерден болған жайттар үшін кешірім сұрауға келдік. Бұл не қолын тағы кешірім сұрауға келдік дейсіңдер ме? Қысқасы көп сөйлемейік. Бізді кешіріңдер. Одан да бірге концертке дайындалайық. Мынаған не болып қалды?
Фатима, жылауыңды қой. Қане барлығымыз ұйымдасы қойылымды қояйық. Басқа балаларға өнерлекеміз көрсетейік. Нұртас, қолынан келеді ғой. Давай, өнерді көрсет. Ұсыныс бар. Ол қандай ұсыныс? Біз негізі қысқасы қойылым қойын деп жатырмыз, соған әкен рөлін ойнап беріс па? Ол қалай болады екен? Түрің ер адамның түріне келіспейді ғой. Ештен етпейді, маркермен мұрт салып береміз. Болды, құсайсыз. Келісті де бесепте берейін, мен де анда жұмыс өте көп бара берейін. Әй, тоқта, тоқта, Нұртас. Мен әлі келіспедім ғой. Асықпанда сендер біздің топтың балаларымыз сендер ғой. Өтініш, біздер де қойылымға қосшы, бізде ойнағымыз келеді. Мені басты рөлге қосып берші. Қосар едім, бірақ қойылым кейіпкерлеріне адам толып қалды. Ешқандай шешімі жоқ па? Бір жол бар. Ол не шешім, ол бізге маңызды емес. Басы қойылымда ойнасақ болды. Қысқасы екінші қойылымды ойнатамыз. Сол жақта басты рөлді ойнайтын боласыңдар. Тек үшеуін ойналмайсыңдар, басқа балаларды қойылым қоюға көндіріңдер. Болды, ол жағын шешеміз ғой. Міне Нұртас, балаларды жинадық. Енді бізге сценарийді бер. Неше бала жинадық? Өзімізбен қосқанда 6 бала жинадық. Мұнда мына сценарийді алып оқи беріңдер. Бұл қойылымның аты «Отбасылық дуэт» деп аталады. Жыныма тию үшін келдім бе, атағы? Ой, қойшы, мен саған бірден айтуға келдім. Не айтуға келдім? Мен күштімін, мен сені қарсылас көрмеймін деп айтуға келдім бе? Тыңдан келмесе, мен кете берейін. Ту, айтшач. Қысқасы қойылымға дайындала ертең қызық қойылым қойып берейік. Не? Сен досжансың ба? Басына күн өтіп кетпеді ме? Ештеңе болған жоқ, мен өз пайдамысын істеп жатырмын. Қойылым жақсы шықса, маған көп ұпай беретіні анық. Ойбай, не үшін саған ұпай көп береді екен? Енді актерлік талант тек менде бар емес пе? Айттым ғой, сен түк те өзгермегенсің. Жарайды, енді бірігейік. Жарайды, біріксек бірігейік. Тек уақытша. Thank you.
Сәлемәс бе, құрметті лагерь демалушылары. Бүгінгі күнді барлығымыз күткенізді білеміз. Және сіздер күткен кеш бірер минуттан басталады. Ең алдымен бәріміздің сүйікті апайымыздың сөзімен бастайық. Иә, қай, қошемет пен Айсыл апайды шақырамыз. Қалайсыздар балалар? Міне лагеріміздің де соңғы күні таяп қалды. Ертең үйлеріңізге барасыздар. Ал сіздер мені ұмытпайсыздар деген ойдамын. Ал ендеше концертімізді бәріміз бірге тамашалайық. Рахмет апай, енді концертімізді ашық деп жариялаймын. Енді қазір сахнаға кету туралы әнімен Әсем Май шығады. Алладан кейінгі шеберім, жан әке жан жүрегім. Самғасам күш қуат демедін, сүрінсем тірегім. Қалдырмас аязға ызғарға, алыбым асқартауым. Жан әке қасымда сіз барда, арайлы әр таңым. Қашанда биік көретін мен басқадан менің әкем ең жақсы адам менің әкем ең жақсы адам Қазір екінші топтың отбасылық дуэт қойылымын тамашалаймыз. Амина, сенің маған көмек керек, бері келші. Не болды, Мақпа? Мына қорапты ана комнатаға апару керек. Қазір мені Досжанға айтып көрейін. Досжан, жан дегенде жалғыз бауырым, бері келші. Ал менің сүйікті әпкем. Мына қорапты айна жаққа апаруға көмектесші. Келесі тамашалайтын қойылымыз әке асқартау қойылымы. Әкешім, мен сізді сағындым. Қатты-қатты сағындым. Әкешім, тезірек оралшы. Қызым, отан менің, мен келдім. Әкешім, әкешім, мен тастамаңызшы. Болды жаным, мен ешқайда кетпеймін. Ал балалар қорытындылай келе жеңімпаздарымызды марапаттайтын кез келді. Ортаға Самұрық лагерінің басшысы, балаларға жанашыр, жаналық Қонысбайұлын ортаға шақырамыз. Бәрекелді, көп рахмет. Марапаттау сәтіне де келіп біз. Ал балалар, келесі марапат, ол сендердің жинаған ұпайларыңның нәтижесі. Алдымен номер 72-ші мектеп гимназиясына жолдаудың иегері Көзайым. Ал енді бас жүлдеге келетін болсақ, бізде бас жүлде келесі болатын Қазақстанның ең үздік лагерінің жарысына жолдама. Ал енді сол бас жүлденің иегері Асемай. Келесі марапат дәл осы бас жүлде. Екінші топтың үздігі. Досжан. Ал аға
Апайымызға рахмет. Балалар, осымен лагерімізде соңына жетті. Менімен өткен бір апталарымыз керемет өтті деп ойлаймын. Бәріңізге сәттілік. Келесі кездескенше. Әлем супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Мен саған көмектесемін, бірақ сөйтіп жасымай соң бәрі сен қырсыз мінезінен. Бастан. Иә. Мен сені өзін қалдырып кетем, жақсылап ойлан. Қайтан бастаймыз ба? Ағай басына кетіп жүр. Сол жерден. Сол мен саған кішкене айтып тұрмын ғой, мен жоспа. Той! Ағай. Ой, қойшы, мен саған бірдеңе айтуға келдім. Не айтпақшысың? Әскер! Әскер! Көтеп беремін. Ай, бәрі, отырмадым. Қатима, ой, сен... Қатима, барлығы дұрыс па? Не болады, қасына кетсінші? Еш қар! Бір. Қалды ғой тегі. Қайтты ғой жаған. Петлешке орбаш бейді. Қалайда өз үшінде алан. Әне... Күлдіппіш Фатима адамды. Фатима, ана екеуі... Ту, ана... Аяғым көзі сақтыр ба. Момын бас. Содан кейін кешке өріп бас жүлде егерсіз. Я, шин айта бер. Камераға қарап, ана төрде қарап. Олар келген жоқ ал. Олар келген жоқ ал. Олар келген жоқ. Енді келіп күтіп тұрсыңдар. Ой, мынау не абзы.